Мұқтаж жандарға көмек. Италиялықтар бір күннің ішінде жағдай төмен азаматтарға 10,000 тоннадан астам азық-түлікті тегін таратты. Жыл сайын дәстүрге айналған игі бастама соңғы кезде халық арасында кеңінен қолдау тапқан. Осы шараның арқасында 1,5 миллион адамды тамақтандыруға мүмкіндік туды. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Италияда азық-түлікке қолы жетпей жүргендердің саны 4,5 миллион. Осы түйткілді шешу үшін жергілікті жұрт қайырымдылық шарасын қолға алды. Нәтижесінде 12,000 сауда орнының басшысы мен 100,000-дан ерікті жоқ жітігі көп отбасыларға көмек көрсету үшін күш біріктірді. Жылына бір рет болсын, мүмкіндігімізше мұқтаждарға көмек көрсетуіміз тиіс деп ойлаймын. Бұл көмекті шығын деп есептемеймін, өйткені дәл қазір осы азық-түлікке қолы жетпей аш отырған адамдар бар. Соларға қол ұшын беруіміз керек. Дағдарыстың кесірінен италиялықтар күнделікті тұтынатын өнімдерге де шектеу қоя бастаған. Алайда мына дүкенге келушілердің өзі тәулік ішінде 5 тонна азық-түлік жинады. Студенттерден бастап зейнеткерлерге дейін шама шарқы келгенше шараға ат салысуда. Қазір Италияда кедейлер саны 1,000-дап емес, 1,000,000-дап саналатындықтан қол ұшын созу өте маңызды. Жылына бірақ күн өтетін бұл қайырымдылық шарасы 20 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Дегенмен бұл шараның маңызы бүгінгі күні арта түскен. Себебі соңғы 10 жылда елдегі жағдайы төмен отбасылар саны еселеп артты. Жаннұр Сахиева, Елдос Сапарғали, Юлия Гончар, Максимилиано Вольпе, Италия.